Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге Чузеза. Бүгін біз интернеттегі инфо-цыгандарға разоблачение түсіретін боламыз. Ол жаңағы алаяқтық схема блогерларда жүреді. Аудитория жинағаннан кейін сіздерге курс сатып бастайды: женская энергия, женская психология, психология детей деп, семьялық психология деп. Ол курс алатын адамдар табылады. Курс арзан тұрмайды, 300 мың, 500 мың тұрады. Біріншіден, ол курсты алатын кезде неге назар аударасыздар? Сұраңыздар жаңағы блогердан: психологтың образованиясы бар ма, повышение квалификации бар ма? Ол жоқ болса, курсты алудың қажеті жоқ. Неге? Себебі ол адамда психологиялық білім жоқ. Олар аудитория жинағаннан кейін ақша көзін табу үшін курс сатады. Одан кейін ол оқырмандар бізге жазады: «Бізді алдап кетті, біз 500-300 мың төледік, ешқандай знание алмадық», — деп. Сондықтан да біріншіден, курс алатын кезде образование психолога қарайсыз және де повышение квалификации бар ма, сертификаттарын, дипломдарын қарағаннан кейін курс сатып алсаңыз болады.